Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер, сіздер мен эфирде Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетін парасат бағдарламасы және жүргізушісі мен Баян Қасым. Алдағы 20 минуттар бойы біз сіздерге университетіміздің маңызды әрі қызықты жаңалықтармен бөлісетін боламыз. Арнадан алыстамай, бізбен бірге болыңыздар. Педагогика факультеті 1978 жылы құрылды. Сол уақыттан бері жаңа тұрпатты мұғалімдерді даярлау жұмыстарында жетекші және қызырлы қызмет көрсетуде. Білім беру бағдарламалары шеңберінде студенттерді даярлау ісі күндізгі және сырттай оқу түрлері болып бөлінеді. Одно из направлений работы педагогического факультета – это академическая мобильность. Педагогика факультетінің бір бағыты – академиялық мобильділік. Бұл бағдарлама біздің факультетте жүзеге асырылады. Күндізгі оқу барысындағы студенттер семестр бойы академиялық ұтқырлықтан өтеді, яғни Қазақстанда және алыс шетелдерде. Осы жылы педагогика және психология мамандығының 3-ші курс студенті Мөлдір Смағылова Италияның Гендия қаласында академиялық ұтқырлықтан өтуде. Сондай-ақ студенттер көптеген ресейлік жоғары оқу орындарында жақын шетелдерде де табысты өтуде деп айтуға болады. Факультеттің оқытушылары мен студенттері педагогикалық үдеріске белсене араласып, өздігімен жетілуге әрдайым талпынып отырады. Факультетте сапалы білім алу үшін барынша қолайлы жағдайлар жасалған. Мыңдаған студенттердің лайықты білім алу үшін оқытушылар қазіргі таңда сапалы білім беруде. Мы постоянно участвуем в конкурсе Атамекен. Біз Атамекен байқауына үнемі қатысамыз. Мысалы, 2018 жылы 45 жоғары оқу орнынан біздің мамандық 5-ші орынды алды. Ал биылғы жылы біз 1-ші орынға шықтық. Бұл конкурста негізгі критерийлер жалақы және жұмысқа орналасу деңгейі. Барлық негізгі бағыт бойынша біз жоғары оқу орындар арасында көшбасшы орынға шықтық. Менің ойымша, бұл өте жақсы көрсеткіш. Біздің студенттер әрдайым олимпиадаларға қатысады. Оның дәлелі республикалық магистранттар арасында өткен олимпиадада біздің магистранттар 1-ші орынға ие болды. Серпін бағдарламасы бойынша әр жыл сайын факультетке студенттер түсет. Оған қоса факультетте күндізгі қашықтықтан оқыту түрі ашылған. Сондай-ақ басқа да білім беру мекемелерімен қосарлы дуалды оқыту жүйесі негізінде де білім алады. Бастауыш және мектепке дейінгі білім берудің теориясы мен әдістемесі кафедрасы, екі білім беру бағдарламасы бойынша бакалаврларды дайындайды. Біріншісі бастауыш оқыту педагогикасы мен әдістемесі, және мектепке дейінгі оқыту және тәрбиелеу. Оқу түрі екі тілде жүргізіледі – қазақ тілінде және орыс тілінде. 2019 жылдан бастап күндізгі қашықтықтан оқыту түрі ашылды. Бізге, яғни түскен студенттер қашықтықтан білім ала алады. Мектепке дейінгі оқыту және тәрбиелеу студенттері Алтын бесік балабақшасы білім беру мекемесінде қосарлы дуалды оқыту жүйесі негізінде білім алады. 2010 жылдан бастап біздің кафедрада бөлімшелері ашылды. Ол Дарын мектеп лицейі орыс тілінде жүргізіледі, яғни орыс тілінде оқитын студенттер оқытылады. Сонымен қатар факультетте дене және әскери тәрбие теориясы мен әдістемесі кафедрасында студенттерді болашақ мамандықтары бойынша даярлап, түрлі сайыстарға дайындайды. Выпускники данной образовательной программы. Біздің түлектер болашақта дене шынықтыру пәні мұғалімдері мен бастапқы әскери дайындық оқытушылары болып жұмыс істей алады. Студенттер үшін университетімізде заманауи спорт залы және ойын залы, гимнастика залы, жүзу бассейні бар. Сондай-ақ білімгерлеріміздің соңғы жетістіктерін атап өтуге болады. Өткен жылы Атамекен кәсіпкерлер палатасы білім министрлігімен бірлесіп білім беру бағдарламалары арасында рейтинг жүргізді. Біздің бағдарлама 1-ші орынды иеленді. Факультет студенттері үшін қоғамдық шараларға белсенділіктерін арттыру мақсатында кураторлық сағаттар, дөңгелек үстелдер, кездесулер, мерекелік шаралар ұйымдастырылып отырады.
қазіргі нарық прогрессивті және кәсіби қызметкерлерден шешім қабылдауға және бастама жасауға дайын. Бұл қаржы кафедрасының түлектері. Бүгінгі таңда экономика және бизнес бакалавры, менеджмент және қаржы мамандықтары бойынша 400-ден астам студенттер білім алуда. Сапалы білім нәрімен студенттері сусындатып жүрген кафедра оқытушылардың еңбегі ерен. Жыл сайын біздің кафедрамызда 80-90-ға жуық студенттер кафедрамызда шығарып жатырмыз қазіргі таңда. Қаржы және менеджмент мамандығы бойынша бізде студенттер оқиды. Қаржы мамандығы бойынша білім беру траекториясы банкісі, қаржылық менеджмент салық және салық салу траекториясы бойынша оқытылады студенттер. Қазіргі таңда біздің банктерге баратын болсаңыздар, немесе мемлекеттік кірістер департаментіне баратын болсаңыздар, біздің студенттерді жиі-жиі кездестіруге болады. Қаржы және менеджмент кафедрасы мақсаты еліміздің жоғары бәсекеге қабілеттілігін қамтамасыз етуге бағытталған басқару, мемлекеттік басқару, инновациялық білім мен кәсіби құзыреттілік саласындағы жоғары білікті мамандарды даярлау. Сондай-ақ кафедрада өз білімі мен біліктілігін университет қабырғасында ғана шыңдап қана қоймай, облыс республика көлемінде түрлі олимпиадаларға қатысып, жүлделі орындарға ие болып жүр. Сондай мақтан тұтар студенттердің бірі Асылхан Амиржан. Екінші курста оқығанда үшінші республикалық пәндер олимпиадасына қатысқан болатынбыз. Осында біз микроэкономикадан барған болатынбыз. Және де осы олимпиада мен үшінші жүлде орын алған болатын. Және де айтып кеткендей ұлттық банктің присутствующих советов оборот пусти монету деген видеороликтер сайысына қатысқан болатынбыз. Осында да біз топпен бірге бір тамаша видеоролик түсіріп, соған жүлделі орын алған едік. Кафедра студенттері өз тәжірибелерін жетілдіру мақсатында ірі банк мекемелерінде өз тәжірибелерін шыңдауда. Атап айта кетсек, бүгінде қаржы және менеджмент кафедрасы екі банкпен тығыз қарым-қатынас жасайды. Қазақстан ұлттық банкі Диас Ержанұлы және банк Центр Кредит акционерлік қоғам директоры Руслан Шарипов. Как вы знаете, у нас большинство сотрудников являются выпускниками. Біз Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетімен серіктестік жасаймыз. Біздің банкке білікті маман иелері қажет. Сол мақсатта тәжірибе өтуге студенттер келіп, бірден көзге түсіп, кейбір студенттерді жұмысқа да алып жатамыз. Ең басты талап жұмысқа қызығушылықпен қарап, барынталарын салса, мықты қызметкер атануға болады деп ойлаймын. Бүгінгі таңда еңбек нарығында бір мезгілде қазақ, орыс және ағылшын тілдерін білетін кадрлар жетіспейді. Осыған байланысты бірнеше жыл бойы оқыту процесі үш тілде оқытуды белсенді түрде енгізіп келеді. Кафедрада үш тілде білім алып жатыр студенттер, ол мемлекеттік тілде, орыс тілінде және полиязычный деп айтып жатырмыз. Оны үш тілділік полиязычный. Жыл сайын бізде бір топты. Биыл не ФС 17-ші, 3-ші курсқа олар келіп қалды. 17-ші полиязычный тобы олар үш тілде білім алады. Ағылшын тілінде, қазақ тілінде және орыс тілінде. Осы факультеттің ең жақсы студенттері академиялық ұтқырлық бағдарламасы аясында бір семестрді жақын және алыс шетелдерде өткізуге мүмкіндік алды. Қазіргі таңда қаржы және менеджмент кафедрасының 6 студенті Италияда білімдерін шыңдауда. Құрметті көрермендер, эфирде Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің парасат бағдарламасының дарынды жастар айдары. Бүгінгі студиямыздың қонағы Есболат Шалқар. Сәлеметсіз ба, қош келдіңіз. Өзіңіздің көңіл-күйіңіз қалай? Жалпы өзіңіз жайлы айтып кетсеңіз, өзіңізді таныстырып кетсеңіз. Сәлеметсіз ба, қош көрдік. Көңіл-күйім шүкір жақсы. Осы күнде сіздердің парасатына, айдаршасына келіп отыр. Келгеніме қатты қуаныштамын. Енді өзімді таныстыратын болсам, мен өзім мына Қытай Халық Республикасынан Шинжаң Ұйғыр автономиялы районы, Іле Қазақ автономиялы облысы деген облыс қарасты. Құлжа ауданы деген ауданнан келген болатын. Келгеніме бір ай болды. Қазір осы Солтүстік Қазақстан облысы өзіміз тұрған Манаш Қозыбаев атындағы университеттің Фаундейшн факультетінің тыңдаушысымын. Шет тілі тарих бағытында оқимын.
білім алып отыр. Неліктен осы мамандықты таңдадыңыз? Мен осы шет тілі тарих мамандығын таңдағандағы себебімнің бірі, енді өзім әдебиетке біршама жақынмын, бірақ мен не үшін әдебиетті таңдамай осы шет тілі тарих бағытын таңдадым деген кезде, осы айтады ғой, біздің Қазақстанға келген кезде бәріміздің бір жүректе мақсатымыз болды. Менің әуелгі мақсатым Қазақстаннан атамекенін осы маған не береді емес, мен бұған не беремін деген сұрақ туындап тұрды. Сондықтан мен енді көп қарасаңыз, мына көп білімдері, ғылымның барлық тілі осы ағылшын тілінде тұрған. Соған мен осы жаңағы ағылшын тілін таңдап, не үшін мен әдебиетке кетпей қалғанымның себебі сол. Болмаса өзім өлең шығарам, жаңағы өзім біраз шығармалар жазам, бірақ ағылшын бағытын әдейіге таңдап, осы ағылшыннан біраз білім алып, халқыма тіпті де басқа жағынан бір үлес қоссам деген ойымда осы бағытты таңдадым. Әдебиетке жақынсыз, иә, өзіңіз? Енді жалпы осы әдебиетке жақын болғандықтан өлеңдерді қай уақыттан бастап шығара бастадыңыз? Мен негізі өлеңді 10-11 жасымнан бастап шығара бастадым. 10-11 жасымның бастауыштағы кезім. Сол кезден бастап шығара бастадым. Сол кезде жаңағы бірін әуелі өзімнің анама, одан кейін жаңағы анама деген туған жерге деген туралы тақырыптағы жеңіл-жеңіл шумақтары, жеңіл өлеңдерді шығара бастадым. Жалпы өмірлік ұстанымыңыз қандай? Өмірлік ұстаным осы жаңағы біршама жаңағы әдебиет, осы өлең шығарма жағынан өзім сондай бір не жаратсам деп ойлаймын, бірақ жаңағы өмірде ұлы ақындарға, ұлы жазушыларға еліктеп өскім бар, солардың жолымен кетіп бара жатырмын, әрі солардай болғым бар, сол мұратты алға қойып өзіме мақсат етіп сол жағында талпынып кетіп барамын. Өмірлік ұстанымым негізінен солар. Ұлы даланың болашағы жастардың қолында. Көзі ашық, көкірегі ояу жас ұрпақ өз елінің даму жолында аянбай тер төгері рас. Бірнеше тілді меңгере білген, білімді әрі жан-жақты жас буын ертеңгі болашақтың тынысы. 21-ші ғасыр бой жарыстыратын емес, ой жарыстыратын заман. Ұлтымызды ұлықтап, даналығымызды даралап келе жатқан өнерлі студенттердің бірі қандас бауырымыз Есболат Шалқар сөз маржанын тере білген жастарын. Түсімендің кеше түн ерте жаттым ұйқы басып, жүректе мұң жүзімнен күлкі қашып. Тәтті ұйқыға барамын балдай батып, түнем шегін емгізіп, үрпін ашып. Мамық жай мақпал қара түн әдемі, мамырдай маңай қыскен сір әлебі. Шырт ұйқыда жатқанда шымыр ойда, түс көріп мазаландым бір әлегі. Уақытты бұрынырақ ұтып елден, ұйқының бал зәм-зәмін ішіп өлгем, қиялдауға шама жоқ жатқанымда сұлу қыз ертіп кетті ау. Түсіменген тани кеттім көргенде бірден жүзін, ол менің ақ көжегім сүйген қызым, махаббатым маралым мақпал жаным маңдайынан ескеп сүйгем жүзін. О, махаббат, не деген құдіреттің, миыма мың бәлені құйып еткен, әуелеген әдемі ән етесің, жүректің нәзік қылын қыбыр еткен. Пай, махаббат, шынымен құдіреттің, өзіңе құныққан құлың еткен, күндізестен шығармай түнде түстен, сұлуды сағындырдың сүйіп еткен. Ұлттық өнерге баулу, ұлттық тәрбиенің көрінісі. Қазақтың мінезі ізгі үйлестікке шақыратын домбыра әнімен шыңдалғаны сөзсіз. Сегіз қырлы бір сырлы жас білімгер өнерге деген сүйіспеншілікті бала кезінен бойына дарытып келеді. Өнер бұлақ, білім шырақ демекші. Өнер мен білім тізгінін қатар алып жүрген жастарын домбыраның күмбірлеген үнімен құлақ құрышын қандыра білді.
Бойына сан түрлі өнер тұнған дарын иесі жалынмен жігерді. Ізденіс пен талпынысты алға тартушы күш ретінде ұстанады. Қытай елінде талай сайыстарға қатысып, жүлделі болған жас қаламгер болашағынан зор үміт күтуде. Жамбыл Дүйсенов, тілдің жайы жүргектен. Ана тілім, сен менің арым бағым, сен ойласам келмейді дамылдағым. Бақ жырымды арнадым жаным саған, бала жамбыл сыйы деп қабылдағың. Тілім, сенің құныңды білмегендер, құлағына сен жайлы ілмегендер. Құзғын дайын жатса да жүзге жетіп, адам болып мәнді өмір сүрмегендер. Тілім сені өксітіп жылатқандар, шұбарлап ластауды ұнатқандар, туған ұлттың тұнығын лайылаған, жүзғара жүрексіз су айтшандар. Тілім сені менсінбей қорлағандар, өгейсітіп араша болмағандар, опасыздық жасаған отанына, олар нағыз намыссыз оңбағандар. Тілім сені туғылып көтергендер, анасының ақ сүтін өтегендер, ана тілін анам деп аялаған, аруларды жігіттер мәпелеңдер. Үлбір еті бүкілі үміттерді, сенімдерге жеңдіріп күдіктерді, асыл жарды таңдай біляру ғыздар, ана тілді айбынды жігіттерді. Деп айтамын айқайлап жан жағыма, сен арқылы шығамын заңғарыма, сен тірде ұлтымда өлмеге емес, мен жарасам болғаны қорғаныңа. Сені сүйіп, құрметтеп, бағалаған, кім болса да дос, бауыр, ағамаған, менің жауым екенін біліп жүрсін, басыңа балта шау баралаған. Мен сені қорғап өтем өлмесін деп, тілім өліп, шырағың сөнбесін деп, қадырыңды білмейтін қатыгездер, қазақты да сені де көмбесін деп. Сен көмілсең түнекке, мен дөлемін, тіл өлгеннің көрмедім өрлегенін, әр қазақтың баласы дұрыс шығар, тілдің жайын жүргектен жөндегенін. Осымен біздің бағдарлама өз мәресіне жетті. Бағдарламаның электронды нұсқасын www.kzu.kz сайтынан немесе төменде көрсетілген әлеуметтік желілерден көре аласыздар. Келесі кездескенше, күн жақсы.